Қоғам белсенділері Қытай мен Қазақстан арасындағы туристік визаның алынып тасталуы мүмкіндігіне наразы. Егер әлеуметтік желілерде көтеріліп жатқан осы мәселе расқа айналса, ұлтшылдар халықтық митинг өткізуге дайын. Бүгін осылай деп Рух пен тіл клубының жетекшісі мәлімдеді. Ал визаны алып тастайтын болса, бұл жаңағы жаппай Қытайлардың осы Қазақ еліне келуін тездетеді, нақты айқын түрде және осында демографиялық біз экспансияға демографиялық жұтылып кетудің қаупінде тұрмыз. Сондықтан біз бұған түбегейлі наразылығымызды білдіреміз және ол наразылықты біз барлық формада өткізуге дайынбыз. Алайда елдегі туризм саласында жұмыс істейтіндер үшін бұл қуанарлық жағдай. Отандық туризмді насихаттап жүрген алматылық Дәурен Қайсаров визаның жеңілдетілуінен тек қана экономикалық пайда көреді. Возможно, мы теряем за счет того, что визаны алып тастаса, қазір біздің елде саудамен айналысып жүрген қытайлар енді турист ретінде келуі мүмкін. Жеке жүгімдеп сататын тауарын өткізуі мүмкін. Біздің жоғалтарымыз осында ғана. Бірақ қазір де солай орын алуда. Сондықтан да қорықпаған жөн. Отырсақ отыра береміз жабық күйде. Оның үстіне кедендік одақ бұл процеске белгілі бір кедергілер тудыруда. Сондықтан да мен бұдан шығыстағы көршімен араны жақсарта түсуді ғана көремін. То мы так и будем сидеть вот как закрытой экономикой своей. Расында таяу арада Қазақстанға Қытайдың сыртқы істер министрі Ван Идің ресми сапармен келетіні мәлім болды. Бұл тұрғыда азаматтық белсенділердің алаңдауына Қазақстанның дипломатиялық өкілі Қытаймен арадағы виза режимі алынбайды, тек оңайлатылуы мүмкін деген уәж айтты. Менің пайымдауымша, қазір Қытай азаматтары үшін Қазақстанның визасын алу оңтайлы түрде шешілген. Ал керісінше қазақ азаматтарының Қытайға бару үшін виза алудағы қиыншылықтары бұл оңтайландыруды арғы жақтан біздің азаматтарға қарсы жасалынған үрдіс ретінде қарастыруымыз қажет. Сондықтан бұл мәселе әрине мәміле ретінде келіссөздер арқылы ғана шешімін табады. Алайда елдегі саясаттанушылар аспан асты елінен келетін басты қауіпті ұмытпаған жөн деп есептейді. Мәселен, Экспо 2017 жәрмеңкесіне Қытайдан кемінде 5 миллион турист келеді деген болжам бар. Өз елдерінде ұлтарақтай жерге зар болып жүрген қытайлықтар үшін визаның жеңілдетілуі үлкен олжа болуы мүмкіндігін алға тартады саясаттанушы Расул Жұмалы. Бұл мәселе бір тек қана бір саланың пайдасымен немесе игілігімен шектеліп, басқа салаларды шет қоюға болмайды. Қауіпсіздік салаларын жаңағы туризмге беріп қоюға немесе айталық біздің экономикалық мүдделерімізді, еңбекпен қамту мүдделерімізді айталық экспоға ғана тәуелді қылып қою меніңше мемлекеттік тұрғыдан алғанда өте қисынсыз да қауіпті. Қазіргі таңда ел аумағында қанша Қытай азаматының бары белгісіз, нақты ресми сандарда айтылмайды. Бейресми дерек бойынша 200-300 мың болып қалады деген наразы топ 45-тің 15 күні митингке шығамыз деп тарқасты.